Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер менің каналыма. Мен бүгін аджика жасаймын. Ең алдымен помидорымызды, перцімізді барлығын сыртын жуып тазаланамын. Одан кейін артық жерлерін, бұзылған жерлерін кесіп алып тастаймын. Бұл жерде мен екіге бөліп, артық жерлерін кесіп алып жатырмын. Содан кейін Қайырлы таң, достар! Барлығын дайындап аламын. Менің каналыма. Бұл жерде Мен бүгін помидор, бұрыш, аджика жасаймын. Тәтті бұрыш, помидор төртке бөліп алдым. Перцті де төртке бөліп алдым. Және де Чеснок, чеснок, хрен тамыры, аспирин және укроп, петрушка, төрт штук бұрыш. Осылардың бәрін ет тартқыштан өткізіп аламын. Сонымен осындай соус аджика жасаймын. Менің каналыма тіркеліп кетіңіздер.